Ақтауда балабақшаға баса көктеп кіріп, бүлдіршіндерді қырып саламын деп қорқытқан азаматтың қолындағысы қару емес, темір микрофон болып шықты. Оның үстіне көптің зәресін алған 38 жастағы жергілікті тұрғын сол сәтте мас болған. Енді өзі бұл қадамға не үшін барғанын түсіндіре алмай отыр. Кеше шаһардағы бөбек жайдың біріне ентіге кірген ер азамат ондағыларды түгел жайратамын деп қолындағы белгісіз затты оңды-солды сермеп жұрттың зәре отын қашырған. Артынша күзетшімен жағаласы бақыры өзі қашып кеткен еді. Көп ұзамай бұзақыны тәртіп сақшылары оны сол маңдағы үйінен ұстап әкелді. Тентектің психикалық ауытқуы болуы да мүмкін деп топшылайды полицейлер. Қазір бүкіл күштік құрылымды аяғына тік тұрғызған жігіттің ақыл есі дұрыс-бұрыстығы тексеріліп жатыр.